Амансыздар мағайын, бұл тікелей эфир әкім сағаты. Студиямыздың кезекті қонағы еңбекші Қазақ ауданының әкімі Бинәлі Ысқақ Әбдіқапасұлы. Студиямызға қош келдіңіз. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Тікелей эфир телефоны 4017-57, шахар коды 872-82 екенін естеріңізге саламыз. Бинәлі Әбдіқапасұлы, студиямызға тағы да қош келдіңіз дейміз. Рахмет. Енді осы студияға келген қонақтардың бәріне алғашқы және дәстүрлі сауалымыз бар. Халық алдындағы есептік жиыныңыз қалай өтті? Ұсыныс тілектер, қандай ұсыныс тілектер түсті халықтан, осы жөнінде айтып өтсеңіз? Енді халық алдындағы есеп дәстүрлі түрде берілген уақытында Есік қаласында аудан орталығында өтті. Енді халық бүгінгі мемлекеттік бағдарламалардың орындалып жатқанына аудан көлемінде қанағаттымыз деген бағаларын, қанағаттандық деген өздерінің ойларын білдірді. Әрине, істеліп жатқан үлкен ауқымды істермен қатар әлі де кезең күтіп тұрған көптеген әлеуметтік салада түйінді мәселелер бар. Солардың кезек-кезегімен, рет-ретімен қалай, қашан шешілетіндігі туралы өздерінің сұрақтарын, сауалдарын қойды. Оларға менің ойымша жауап берілді. Өйткені аудан өздеріңізге белгілі. Сондықтан 26 округ бар, бір қала. Сондықтан барлық округтарда халық алдында есептің кездесулерде берілген. Одан қалып қағандары болатын болса, көтерілмеген мәселелер сол есепті кездесуде айтылып, оған толық қанда жауап берілді. 26 ауылдық округ бар деп айтып отырсыз. Жалпы еңбекші Қазақ ауданы бұл Алматы облысындағы ең ірі аудан, халық саны жағынан да, көп ұлттылығы жағынан да ең ірі аудан. Сондықтан қазіргі экономикалық, әлеуметтік жағдайы қалай? Енді біз өткенде елбасымыз үлкен үкіметтің отырысында облысымыздың әкімі Амандық Қабасұлына істеліп атқан істерге үлкен оң бағасын бергенде, біздің де өзіміздің сол бағада, өзіміздің де еңбекші Қазақ ауданында өзіміздің қомақты үлесіміз бар екенін мақтаныш сезіммен қабыл алдық деп айтуымызға болады. Неге десеңіз, еңбекші Қазақ ауданы бүгін экономикасында бұл негізінен аграрлық экономика басым аудан. Егер Алматы облысы біздің республикамыздың 16% ауыл шаруашылығы өндіретін болатын болса, ал еңбекші Қазақ ауданы соның ішінде Алматы облысының 15%-ға жуық ауыл шаруашылығы өнімін еңбекші Қазақ ауданында өндіріледі. Әне, биылғы жылы біз 104 миллиард теңгенің ауыл шаруашылығы өнімін өндіріп отырмыз. Бұл бұрын соңды болмаған. Мынандай үлкен көрсеткішке жетіп отырмыз. Бір жылдағы өсімнің өзі 4%-ға жуық. Ауыл шаруашылығынан. Ауыл шаруашылығынан. Бинәлі Әбдіқапасұлы, осы жерден әңгімемізді тоқтата тұрайық. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қоңырау қабылдап алайық. Одан кейін ауыл шаруашылығы тақырыбындағы әңгімені кеңірек тарқататын боламыз. Я хотела бы узнать. Дело в том, что у нас проблемы летом с питьевой водой. И решится ли эта проблема? Қай ауыл дедіңіз? Каким образом и когда? Қай ауыл дедіңіз? Бөлек. Бөлек деді, мен сұрақты түсіндім. Бұл Бөлек деген ауыл бүгінгі күні аудан орталығынан 3 км жерде орналасқан елді мекен. Бұл жақын екен, е? Жақын ауыл. 3 елді мекеннен тұратын округ. Есіктің айналасында тұрған 3 елді мекен, ол Аймен, Қарасай, Бөлек деген ауылдан, округтың орталығы Бөлек ауылы. Да, это проблема есть. Облыс әкімінің есепті кездесуінде біздің сол Бөлек ауылының тұрғыны дәл осы мәселені облыс әкімі Амандық Ғабасұлының алдында да көтерген болатын. Бұл біраз жылдар бойы бұл мәселенің шешуін, түйткілді мәселенің шешуін үлкен жұмыстар жүргізілді. Бүгін таңда жобалық сметалық құжаттарының бәрі бүгін дайын. 4 миллиард 200 миллион теңгеге есік су жүйесінің екінші кезеңіне байланысты болып тұр. Бұл республикадан бөлінетін қаражат.
бүгінгіні жобалық сметалық құжаттары дайын, сұраныс республика көлемінде берілді. Кезең-кезеңімен сол кезде бұл тек қана Бөлек ауыл емес. Бірінші кезекте Бөлек селолық округінің 4 үш елді мекені, оның кейін Есік қаласының бүгінгіні мәселе шешілетін болады. Келешекте 8 елді мекеннің ауызсумен қамтуының бүгін жақсартуға үлкен септігін тигізетін үлкен жоба. Ол құда қаласа, биылғы жылы егер жаңа қаржыландыру мәселесі шешілетін болатын болса, келесі жылдары бұл мәселе түбегейлі шешілетін болады. Демек, бұл Бөлек ауылдық округінде ғана емес, ауызсу мәселесі Тағай ауылдық округтерде бар. Енді бүгінгі таңда, былтырғы жылы біз 4 елді мекеннің ауызсу бағдарламасына байланысты, соның жаңғыртуға қомақты бюджеттен қаржы бөлініп, сол жұмыстары басталды. Бүгінгі күні біздің ауданымызда 79 елді мекеннің 86% орталықтандырылған су жүйесімен қамтылған. Соны біз міне кезек-кезегімен, рет-ретімен сол елді мекендердің тозығы жеткен су құбырларын бәрін ретке келтіріп жатырмыз. Биыл сол жаңағы 4 елді мекенді іске қосатын болатын болсақ, сонда жыл аяғында 92%-ға біз жеткізетін боламыз. Шалғайда жатқан бұрын соңды ол заманның өзінде орталықтандырған су жүйелері болмаған елді мекендерге біз су жүргізе бастадық. Келешекте мен ойлаймын, осы қарқынмен жүріп отырып жұмыстарды атқаратын болатын болсақ, осы айналасы 4-5 жылда толық ауданды су жүйесін ретке келтіретін боламыз. Өте жақсы. Жалпы жаңағы ауыл шаруашылығы тақырыбын ары қарай жалғастырайық. Жасыраттым жоқ, Еңбекші Қазақ ауданы ауыл шаруашылығы және шағын және орта бизнестің дамыған, кәсіпкерліктің дамыған мекені. Жағдайлары қалай қазіргі таңда? Қандай мәселе бар? Енді мәселе біздің республикамыздың стратегиялық бас жоспары 2050 бас жоспарында көрсетілген болатын. Негізігі біздің экономикамыздың драйвері бұл ауыл шаруашылығы, бұл біздің мынау шағын орта бизнес. Әр түрлі мына қаржы дағдарыстарына төтеп беретін төзімділігі мықты мемлекеттердің шағын орта бизнестегі ішкі жалпы өнімінің кем дегенде 70%-ға дейін сол шағын орта бизнес саласының экономикасы болу керек деген елбасының тапсырмасы бәрімізге аян. Міне осы бағытта біздің біраз жыл болды. Бұл жұмыс аумағында біз үлкен жұмыстарды атқардық деп айтыламыз. Биылғы жылдың өзінің ғана көрсеткішін мынаумен дәлелдеуге болады. Егер шағын орта бизнес саласын былтырғы жылы көрсетілген қызметі мен өндірілген өнімі 74,4 миллиард теңгеге жетті. Бір жылдағы өсім 41 миллиард 550 миллион теңгеге жетті. Бір жылдағы пайыздық санмен көрсеткенде бір жылдағы шағын орта бизнестің шығарылған өнім мен көрсетілген қызметі 226%-ға бір жылда өсті. Көріп отырсыз ба? Қыруар түсетін салықтың көлемінің өзі 4,2 миллиард теңгемен біз 17 жылда аяқтаған болатын болсақ, биыл 8 миллиард 780 миллион теңгенің салығы түсті шағын орта бизнестен. Салық та көріп отырсыз ба? Еселеп, екесе мінекей өсіп отыр. Ол дегеніміз мына шағын орта бизнес саласында ауыл шаруашылығымен қатар қарқынды дамығанын бірден бір көрсетті. Иә, сандарды сөйлетіп отырсыз ғой. Қарасақ, енді сапалы істер атқарылып жатқан сияқты. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Қоңырау қабылдайық. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Қаша Талғат от, Есік қаласының тұрғынымын. Қояйын деген сұрағым, мынау жеке тұрғын үй салу үшін Есік қаласында жер кезегінде 2015 жылдан бастап тұрмын. Кезек жылжымайды. Жер учаскесін алуға мүмкіндік бар ма, жоқ па, соны білейін деп едім. Есік қаласынан үй салғанға. Өте өзекті мәселені көтеріп отыр. Бүгін күн тәртібіндегі біздің, өйткені Еңбекші Қазақ ауданы бойынша, жаңа айтып отырмын, 300 мыңнан астам халықтың бүгінгіні жер теліміне кезекте тұрғанның саны 18380 адам тұр кезекте. Біз айтып отырмыз, бүгін елбасы да өткен жолдауда айтқан, осы кейінгі жолдауында айтқан болатын. Негізген халық деген халыққа бармау керек инфраструктура. Халықты инфраструктураға алып бару керек деген мәселені көтерді елбасы. Біз бірінші жер телімін мәселесін шешкен кезде ертеңгі оның жұмыс мәселесін шешуіміз керек. Ертең соның балаларының баратын балабақшасының мәселесін шешуіміз керек. Біз оның ертеңгі күні сол балалардың
оқитын білім ордасының мәселесін шешуіміз керек. Мінекей, көрдіңіз ба, қордаланған мәселелердің бәрін шешу мақсатында біз алдымызға өзіміздің жоспарымызды жасадық. Бұл дегеніміз қай жерде жұмыс орындары болады келешекте. Міне, сол жерлерге мына үй салатын инфрақұрылымдарын ретке сол жақтардан, сол аймақтардан. Неге десеңіз, қарастыру керек мәселесін біз шештік. Сондықтан бүгін күні Есік қаласының аумағында жер телімі болмайды. Берілмейді. Берілмейді. Мен оны өткендегі кездесуімде де айттым, есепті кездесуімде де айттым. Есік қаласының дағы халқын тұрғындарымен кездесу кезінде де айттым. Мынау ақпарат құрылдарының беттерінде де мен айтып жүрмін. Біз қазір келешектегі даму потенциалы жоғары жұмыс орындары болатын жерлерді аймақтардың біз белгіледік. Ол қай аймақ? Шелек өңірі. Бүгінгі таңда Шелек өңірінде 48 гектар жер бүгін дайын. Инфраструктураларының жасауына 550 миллион теңге бөлініп жасалынды. Жолы, суы, электр жүйелерінің бәрі ретке келтірілді. Қазір жерлер халыққа үй салуына беріліп жатыр. Енді Шелектің үстінен 237 гектар жерге 54 миллион теңгеге бүгін жаңа жобалық сметалық құжаттары жасалып жатыр. Көріп отырсыздар ма? Ол жерде алдын ала уже мектебін салып қойдық. Сол аумақтан балабақшасын салып қойдық. Келешекте қазір туындаған көптеген қазір жаңа жұмыс орындарының бәрін ашылатын үлкен кәсіп орындарының бәрі сол аумақта салынатын болады. Жұмысын есікте тұрып маған күнделікті соларды көру мен үшін өте үлкен күрделі мәселе. Неге десеңіз, есікте тұрады, Алматыға қарай жұмысқа барады. Ал ертең күні Шелекте тұратын болады. Балалары сол жерде оқитын болады. Өздері сол аумақта ашылатын үлкен кәсіпорындарда жұмыс істейтін болады. Өте керемет жоспар екен, бірақ бұл Есік қаласы осы деңгеймен қалады деген сөз ба? Оның инфрақұрылымы ары қарай дамымай ма сонда? Есік қаласының аумағында өздеріңіз білесіздер. Бұл бау-бақша мен алма бақтың нағыз отаны. Отаны деуге болады. Сондықтан біз бүгін солардың бәрін қырқып тастап, оның орнына үй мен ғимараттар салмауымыз керек. Әне, негізгі мәселе сол. Ал есікте тұрып, жұмысы сол жақта тұрып, бірақ үйсіз жүргендер не істейді? Сондықтан біз осы кісілерге айтып атырмыз. Сондықтан мінекей, қазір жер телімдерін алатын болсаңыздар, Қырбалтабай ауылы, 25 шақырым жерде тұрған Қырбалтабай ауылы, ол жерде де үлкен қазір жатқан аумақтар бар. Қазір келешекте завод фабриканың бәрі сол аумаққа салынатын болады. Сондықтан ол жерге де 48 гектар жердің инфрақұрылымдарын бір жасап қойдық. Сол жерге барыңыз, кезекке тұрыңыз, пожалуйста, жаңа жеріңізді аласыз, үйіңізді саласыз. Келешекте жұмыс орындарының бәрі сол жерде ашылатын болады. Жақсы, түсінікті. Ақши ауыл деген ауыл бар, 25 шақырым. Жолдың үстіңгі бетінде 100 гектар жердің инфрақұрылымдарын қазір жобалық сметалық құжаттарын жасап жатырмын. Шамамен қашықтық 25 шақырым Есік қаласынан. Есік қаласынан алыс емес. Үлкен күре жолдың үстінде тұр. Алыс емес. Алыс емес. 25 шақырым. Иә. Yeah. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдайық. Кеш жарық. Алло. Сіз тікелей эфирдесіз. Сауалыңызды қоя беріңіз. Өкінішке орай үзіліп кетіпті. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, жалпы Есіктің маңы, Есік қаласының маңы ауыл шаруашылығының жаңағы көкөніс болсын, иә, бау-бақша болсын, өнімдері егілетін жер деп. Сонымен қатар осы Есіктің маңайы туризмді дамытуға да өте қолайлы өлке деп айтуға болады. Есік көлі бар, мына жағында Түрген шатқалы бар. Туризмді дамыту қалай жүріп жатыр? Енді бәріміз статистикаға жүгінеміз ғой бүгін, цифрлардың заманы. Сондықтан былтырғы жылы біздің есебіміз бойынша біздің ауданымызда 75 мың турист келіпті. Бұл әрине жыл санап өсіп келе жатыр. Екінші жағынан солардың келінетін негізгі мінекей табиғатқа келу. Иә. Табиғатпен мінекей жүздесу, табиғатпен жаңағы сол жерде жүру. Негізінен сенбі, жексенбі күндері. Бүгін күні облыс әкімінің қолдауымен, Амандық Абасұлының қолдауымен, міне 4 жылдың аумағында, осы кейінгі 3 жылда біз Есік көліне дейін жолды ретке келтірдік. Біз Түрген шатқалынан анау Батанға дейін жолдың бәрін реттедік. 13 көпірді жаңағы бүгінгі заман талабына сай ауыстырдық.
көрдіңіз бе? Шатқалдың бойында әр жерге барып тоқтап, демалыс жасауға болады. Сондықтан міне қарап отырсаңыздар, есіктен алтын адам табылған қорғаннан. Иә. Міне былтырғы жылы міне туризмді ары қарай дамыту мақсатында міне үлкен республикалық жоба мынау алтын адамның жаңағы денелері жерленген есіктің төменгі жағына обалар қорғандарда. Ал алтын адамның жаңағы заманындағы сол азамат адамдар қай жерде өмір сүрген? Ол таудың бөктерінде өмір сүрген. Бүгінгі күні табылды. Мынау Рахат ауылының бөк тауының бөктерінен сол это Городище дейді. Тұрағы. Алтын адамның тұрағы табылды. Қазба жұмыстары былтырғы жылы Қазақстан мен мынау Корея Оңтүстік Корея Республикасының археологтары бірлесіп қазба жұмыстарын бастады. Жаңағы адамның мәйіті табылды. Адаммен бірге жерленген жаңағы жылқының сақ дәуіріне жататын жылқының сүйегі табылды. Бүгінгі таңда жылқының сүйегі сол қалпымен алып келіп есіктегі жаңағы республикалық музейге қойылды бүгінгі. Көріп отырсыз ба? Сондықтан бұл да келешекте бір жаңағы бағыт болады. Бүгінгі таңда аудан бойынша 18 біздің жаңағы маршрут дейді ғой. 18 маршрутымыз бар. Сол бойынша, я бағыт бойынша. Ең үлкен бүгінгі қазіргі жасалып жатқан бағдарлама бұл облыс әкімі осыдан 3 жыл бұрын осы көтерді. 2 жыл бұрын 100 миллион теңгенің үстінде қаржы бөліп, мынау өздеріңізге белгілі үлкен Алматы каналы бар бізде. Сол үлкен Алматы каналының бойындағы жолдың бәрін туристік маршрутқа айландыру. Не себептен? Сол каналдың бойында қаншама бау-бақшалар мен жеміс-жидектер өсіп тұр. Міне Алматының халқы сол жолдың бәрін реттеуді биылғы жылы біз бастадық 1 миллиард теңгенің үстінде. Оның жобалық құны 10 миллиард теңге. Былтыр бастадық жұмысты. Міне Құда қаласа 2 жылда осы жол түгелімен ретке келтірілетін болады. Оның жолының бойында ана алмабақтардың ішінің бойында өңкей жаңағы адам демалатын орынға айналады. Жексенбі, сенбі күндері тек қана Алматыдан шыққан осы Алматы облысының өңірінен шыққан азаматтар жаңағы велосипедпен жаяу осы жолдың бойында жаңағы өсіп атқан алма бақтар мен бау-бақшалардың жанына тоқтап, солардың өсіп атқанын көріп, бірге отырып, демалып, жинасып, өскен өнімін көріп, бала-шағаларымен осындай бір үлкен экотуризм маршрутын ашуға үлкен біз жобаны бастап кеттік. Бұл да үлкен бір осы туризмнің дамуына өзінің септігін тигізеді деген ойымыз бар. Жасыратын жоқ, туризм саласы да археологиялық салада екеуі бір төбе, қатар жүретін бір төбе мәселе ғой. Бұл туралы тағы да қазір біраздан кейін уақытымыз болса кеңірек тоқталармыз. Ал қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, қоңырау қабылдап алайық. Кеш жарық. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Менің есімім Тұрғанбекова Майра, Шелек ауылының тұрғынымын. 7 балам бар, көп балалы анамын. Өз атымда үйім бар, бірақ ол кішкентай. Енді сұрағым менің әкімдік есебінен үйді кеңейтуге бола ма? Одан кейін көп балалы аналарға пәтер берілді ме? Берілмей ме? Сұрақтарым бар еді. Сауалыңыз түсінікті, рахмет. Енді Тұрғанбекова Майра, енді мынау кейінгі күндері бір өте актуалды болып отқан мына көп балалы аналардың мәселесі ол әлеуметтік жағдайы төмен отбасылардың мәселесі бүгінгі күні. Бірақ ол мәселе бұрында күн тәртібінен ешқашан түскен емес бізде. Өйткені бұл мәселе бұрыннан да атқарылып отқан, кейінгі кездерде босаңдаған болатын болса, біздің ауданда ешқашан ол мәселе босаңдамаған. Өйткені біз білеміз, ал әр жаңағы көп балалы ана болсын, Қазақстанның азаматы болсын, тұрғын үй кезегіне тұруға, тұрғын үйді алуға құқы бар. Бұл кісілердің мәселесі тұрғын үйі бар, соны кеңейтсек дейді. Болады, неге болмайды? Ешқандай мәселесі. Міне қазір біз қазір сұраныс беріп отырмыз. Неге десеңіз, Шелек ауылында бүгінгі күні даму қарқыны өте жоғары елді мекен. Бүгінгі таңда 34 мың мына статистикалық мәліметпен 34 мың адам тұрғын бүгін Шелек ауылында тұрып жатыр. Міне бүгінгі таңда біз қазір 3 инфраструктурасы бар, 3 жер жаңағы телімін белгіледік. Сол жерге мынау арендное жилье дейді,
жүнгі мына коммунальный жүйелерді салуға біз қазір сұраныс беріп отырмыз. Оның ішінде жаңа кезегімен өзінің жаңағы несімен мына осындай кезекте бар адамдар алатын болады. Демек, тұрғын үйін өзінің баспанасын кеңейту үшін де кезекке барып тұру керек пе, әкімдікке, иә? Әкімдікке барып тұру керек. Сол Шелек ауылдық округінің әкіміне барып кезекке тұру керек. Сон арқылы кезекке тұрады, иә? Кеңейту үшін. Иә, кейінгі кезде жаңа өзіңіз де айтып өттіңіз, көп балалы аналардың мәселесі өзекті тақырып болып жатыр. Жалпы ауданда көп балалы аналар көп пе? Бүгінгі таңда көп балалы отбасы деп айтайықшы. Көп балалы отбасы бүгінгі таңда енді ол күнде өзгеріп тұрады. Иә. Тәубе Құдай деп айтуға болады, күнде өзгеріп, өйткені біздің алтын құрсақ келіндеріміз баршылық ауданда. Өздеріңіз білесіздер, осыдан 2 жыл бұрын дәл осындай осы көктем шығардың алдында 2 миллион Алматы облысының тұрғынында біздің Еңбекші Қазақ ауданының орталығы Есік қаласында дүниеге келген. Сонда біз өте қуандық. Бүгінгі таңда айтып отырмыз ғой, міне бір ғана цифрді айтайын, өте қуантарлық жағдай. Бірінші сыныпқа баратын балалардың саны былтырғы жылы бір жылда 2000-нің үстінен шықты. Бұл көріп отырсыздар ма? Иә. Міне 48 мың, 47 мың баладан бүгін 53 мың бала мектепте оқып жатыр, көріп отырсыздар ма? Бұның бәрі осы біздің айналып кететін келіндердің арқасында. Иә, тәуба. Сондықтан бүгінгі таңда көп балалы бізде 8005 отбасы бар. 8005 отбасы. Ол жерде 16900 бала бүгін мектепке оқып жатыр. 5000-ға тарта баласы колледж бен жоғарғы оқу орындарында оқып жатыр. Өте жақсы, керемет жаңағы демографиялық көрсеткішті айтып отырсыз. Ал бірақ олардың әлеуметтік жағдайы қандай? Барлығы жақсы деп айта алмаймыз ғой. Бәрі жақсы деп айта алмаймыз. Бүгінгі таңда осы 8005 жаңағы отбасының 2338-і бүгінгіні әлеуметтік жаңа жәрдеммен қамтылған. Қандай? Енді жаңағы балаларына тиесілі жаңағы жәрдем алады. Оның кейін барып балаларының бәрі бүгінгі таңда айтып отырмын ғой, балабақшамен 16900 бала болатын болса, оның мектепте оқитын балалардың бәрі ыстық тамақпен толығымен тегін қамтамасыз етілген. Оның кейін барып жаңағы всеобщий дейді, сол арқылы киіммен қамтамасыз етіледі. Одан бөлек ол жетпей жатқан болатын болса, әрине біз бүгінгі таңда біздің ауданымыздың белгілі азаматтары бар жаңағы. Сондай бір жомарт жанды азаматтарымыз бар. Оларда әр округте, әр ауылда бүгінгіні осы жаңағы аталған азаматтардың бәрі 79 елді мекенде тұрып жатыр. Біз олардың әр қайсысын білеміз. Бүгінгі өте мемлекеттік көмекті, адами көмекті қажет ететін сол 8000-ның үстіндегі 8005 отбасының бүгінгіні 239-ы өте мұқтаж азаматтар. Біз бүгінгіні осы мәселе туындаған кезде, осы 15 күннің арасында солардың бәрін қайтадан аралап шықтық. Сол кезде 239 отбасын біз өте қажет деген. Неге десеңіз, оның 135-і бүгінгіні өз үйлерінде жоқ басында. Иә. Біреудің баспанасын жалдап пәтерде тұрып жатыр. Түсініп па? 97-сінің өзінің үйінде тұрып жатыр, бірақ оның үйінің жағдайы өте төмен екен. Жөндеуді қажет етеді, өзінің жекеменшік үйі болса да. 31 жаңағы жағдай өте нашарлау болып тұрған үйдің ішінде жаңағы бүгінгіні мүгедек балалар бар, жаңағы семьялар екен. Жалғыз басты қамқоршысынан айырылған ата-аналар бар. Ол өмір ғой, енді өмір болғаннан кейін біз енді осылардың әр қайсына қандай көмек көрсете аламыз? Мемлекет тарапынан көрсетілген тиісті көмектен бөлек біз не жасай аламыз деген мәселемен біз қазір әр қайсының жүрегіне жол іздеп жаңағы мәселесін шешуге үлкен жаңағы бағдарламалар жасап жатырмыз. Көмектің алдын уже көрсетуді бастадық деп айтуымызға болады. Сәттілік тілейміз ол бағдарламаға, себебі сол ұрпақ қой, иә, біздің болашағымыз. Әрине. Ал бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, қоңырау қабылдайық. Кеш жарық. Алло. Сіз тікелей эфирдесіз, сауалыңызды қоя беріңіз. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Қай
қайырлы кеш, есімім Ерлан, Есік қаласының тұрғынымын. Мынау еңбекші қазақ ауданы балабақшамен 98% қамтылды деп жатыр. Бұл енді өте жақсы көрсеткіш, жақсы нәтиже. Енді осыған орай көпбалалы отбасыларға қандай балаларына жеңілдіктер қарастырылды, балабақшаға орналасуына, сол сияқты ақпарат сұрайын деп едім. Рахмет сауалыңызға. Енді біз айтып жатырмыз ғой, бұл балапан бағдарламасы қабылданған кезде еңбекші қазақ ауданының балаларын қамту пайызы балабақшамен өте төмен болған. Әрине, біз мынау сын мен ескертпелерден үлкен нәтиже шығардық деп айтыламыз. Оның үстіне екінші жағынан бүгінгі күні біз осыдан шығу, осы қамтамасыз ету пайызын көтеру, әр бағдарламаның 2020 жылға дейін мерзімінде орындауға үлкен құлшынысты еңбектер атқардық. Соның арқасында деп айтуымызға болады, мына мемлекет тарапынан қабылданған, мына осы как бизнес көзі ретінде осыған бизнестегі осы жекеменшік балабақша ашам деушілерге үлкен мемлекеттік қолдаулардың бар екенін біз жеткіздік осы бизнес өкілдеріне. Соның арқасында былтырғы өткен жылдың өзін ғана айтайық, арғы жылға бармай. Біз 45 жекеменшік балабақша аштық былтырғы жылы. Бір ауданда. Бір жылда. Керемет көрсеткіш. 3440 орындық. Сөйтіп біз бүгінгі таңда балабақша мен қамту пайызын 99%-ға жеткіздік. Енді әлі де бұл бағдарламамыз жалғасатын болады. Әрине, оның ішінде көп балалы аналарға, көп балалы отбасында өмір сүріп жатқан балаларымыздың бәрі, не, оның жеңілдіктері бар. Ол жаңағы жекеменшік балабақшаның иесінің өз тарапынан көрсетілетін, как стимулирует ету жағынан. Мәселен, екінші, үшінші баласы болатын болса, тегін соның бәрін жаңағы балабақшаға қамту есебінен. Және біз бүгінгі таңда көп балалы аналардың бәріне 50%-ық жеңілдікпен орналастырып жатырмыз. Бүгінгі Есік қаласында балабақшамен жаңағы толыққанды бүгінгі мәселесі шешілді деп айтуымызға болады. Облыс әкімі Амандық Баталов жақында халық алдына берген есебінде де осы балабақшалардың ақысын 50%-ға арзандатуды ұсынды. Ол бағдарлама сіздердің ауданда қай кезеңінен бастап іске асады? Енді облыс әкімі айтқаннан кейін ол сол мезеттен бастап ол орындалатын болады. Неге десем, біз бюджеттен оған белгіленген бөлінген қаражат есебінен біз оның бәрін қазір ұсыныстар бердік. Өйткені біз үшін бүгінгі таңда 16 мыңға жуық баламыз жаңағы балабақшамен қамтылып, сол балабақшада тәрбиеленіп жатыр. Біздің 1%-ымыз бүгінгі таңда 15 мың 150 бала. 1%-ымыз. Енді сондықтан мен ойлаймын, бұл мәселені де шешілетін. Бірден қолға алынады деймін. Бірден қолға алынады оның. Ешқандай үлкен проблема жоқ. Жақсы. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қоңырау қабылдайық. Мен көпбалалы ана Досымбаева Жұлдыз, Есік қаласының тұрғыны. 6 балам бар. Оның үшеуі мектепте оқиды, жалдамалы үйде тұрамын. Әкімдіктен келіп көмірмен, ыстық тамақпен балаларымды қамтиды, ол жағынан рахмет айтқым келеді. Бірақ маған шұғыл түрде үй мәселесін шешу керек болып тұр. Қашан қалай пәтер алуыма болады? Өзіңіз жұмыс жасайсыз ба? Немесе жолдасыңыз? Кезекте бар ма екен? Кезекте барсыз ба? Жаль, что үзіліп кетті ғой. Үзіліп кетті, өкінішке орай. Бірақ енді үй алуым керек дегеніне қарағанда кезекте тұрау. Біз кешегі мынау социальный паспорт дейді ғой. Біз қайтадан қарап шығып жатырмыз. Қайтадан қарап, қайтадан аралап. Бүгін таңда 100% осы Талдықорған қаласына шығардың алдында бүгін ертең мен үлкен жиын өткіздім осы мәселеге бойынша. Мен берген тапсырмалардың орындалуын мен тексердім бүгінгі таңда. Бәрін 100% біз аралап шықтық бүгінгі күні. Кімнің қандай мәселесі туындаған мәселесі бар көкейде. Оны қалай шешеміз? Шешу жолдарын. Көбінесе біздің мына көп балалы аналарымыз енді былай ғой енді ол. Өзінің құқын әлімге дейін дұрыс түсінбейді. Қандай құқы ол? Көп балалы аналар. Енді кезекте жоқ. Мысалы, құқы бар алуға. Бүгінгіні кезекте жоқ.
Кезекте тұрғандар. Кезекте тұрғандардың бәрі бүгінгі күні үйдің салуына байланысты. Міне, мен білем, бұл менің есебім кезінде бұл мәселе көтерілмеген. Өйткені мен 6-сы күні есеп бердім. Ол кезде менің бізде кезекте 74 адам болған. Міне, осы мәселе аудан бойынша 74 отбасы үйдің кезегінде тұр. Аз сияқты. Аз емес. Қараңыз, 2334 адам бүгінгі күні үйдің кезегінде тұр. А, 2334 адам. Оның 1540-ы бүгінгі күні жаңағы әлеуметтік қолдауды қажет ететін азаматтар. Үлготники дейді ғой. Бұның ішінде міне 74 жаңа көп балалы ана екен. А, 74 көп балалы. Көп балалы ана 74-ді. Көріп отырсыздар ма? Міне, енді әне күні мына мониторинг етіп осы мәселе көтерілгелі бері оның несі мінекей 83-ке жетті. Кезекке тұра бастады. Бұған дейін кезекте жоқ. Маған үй берілсін дейді, қалай беріледі? Кезексіз. Ол берілмейді. Міндетті түрде ол кезекте тұру керек. Құрметті аналар, міндетті түрде ол кезекте тұруларыңыз міндетті. Бізге хабарласқан тағы да бір көрермен бар екен, қоңырау қабылдайық. Кеш жарық, сіз тікелей эфирдесіз, сауалыңызды қоя беріңіз. Алло. Алло, саламатсыз. Тыңдап отырмыз, сауалыңызды қоя беріңіз. Алло, саламатсыз. Қоя беріңіз сауалыңызды. Алло, саламатсыз ба? Алло. Сөйлесейінші деп едім, әкім мырза. Әкім мырза. Алло, алло, саламатсыздар, әкім мырзамен сөйлесейінші деп едім. Қоя беріңіз сауалыңызды, сізді тыңдап отыр әкім мырзаңыз. Тыңдап тұрмын. Төрт балам бар, менің баспанам жоқ қазір данный момент. Менің баспанам жоқ. Мына пособия жайында пособияны қашан көбейтеді, соны айтып бересіздер ма? Біздің Кербұлақ ауданы, Сарыөзек ауылы дегені мүлдем ондайға қарамайды әкімшілігі. Әкімге жолығу үшін бір ай бұрын записқа тұру керек. Мен деген мысалға өзім күнімді 16,000 теңгеменен. Түсінікті, сіздің сауалыңызды түсіндім. Кербұлақ ауданының әкімдігі осы студияда алдағы уақытта қонақта болады. Сол кезде өз сауалыңызды қойсаңыз болады. Ал жалпы жәрдемақы мәселесін ол әкімдік деңгейінде шешілетін мәселе емес. Бірден айта өтейін, ол үкімет деңгейінде шешілетін мәселе. Сондықтан оны бұндай арыз шағымдарыңызды үкіметке жолдасаңыздар, мархабат. Әкімшілік арқылы жолдауға болады. Әкімдік арқылы иә жолдауға болады өз ұсыныс тілектеріңізді. Жаңа әлеуметтік нысандарды айтып жатырмыз ғой. Сол тақырыпты әрі қарай жалғастырсақ, бүгінгі таңда үш ауысымды мектептер бар ма сіздерде? Жаңа мектеп салыну жоспарда бар ма? Әрине, ол үш ауысымды мектептің проблемасы бұл Алматы өңірінің аудандарының үлкен күрделі мәселесі. Иә. Ол кезек-кезегімен, рет-ретімен бүгінгі таңда шешіліп жатыр. Былтырғы 16-17 оқу жылында біздің ауданда 12 мектеп үш ауысымды болған. Міне, салынған мектептердің арқасында бүгінгі таңда 4 мектепке дейін төмендеттік. Бұл мәселелерде мінекей осы 2 жылда бұның да мәселесі шешіледі. Бірақ ол мәселе қайтадан пайда болады. Неге? Туу деңгейі ауданда өте жоғары. Осы биылғы жылы қанша мектеп салу жоспарланды? Биылғы жылы біз бүгінгі мына жобалық сметалық құжаттарын мінекей дайындалып жатқан 2 мектебіміз бар. Сол 2 мектепке қаржы бөлінетін болатын болса, мен ойлаймын, осы келесі жылы, келесі оқу жылында, биылғы емес, келесі 20-шы жылдың оқу жылында бұл мәселе шешіледі. Бірақ тағы 2 мектебіміз қосылайын деп тұр. 4 ауысымға. Түсінікті. 3 ауысымға. Түсінікті. Енді осы әлеуметтік мәселе жайында айтып отырмыз ғой. Сол жіпті ары қарай тарқата берейік. Осы былтырғы жылы Еңбекшіқазақ ауданында 3 бала, тастанда 3 бала табылған екен. Ал биыл 1 балайы, осы жақында 1 бала табылды. Оны жаңағы аудандық дәрігерлер айару деп есім берген екен. Айдай ару болсын деп. Ол айарудың жағдайы қалай қазір? Хабардарсыз ба? Әрине, ол күнделікті біз ауданда не болып атқан тыныс-тіршілігін бәрін біз білеміз. Әрине, өте келеңсіз жағдай бүгін күні. Оны болдырмау мәселесінде үлкен жұмыстар өзін жүргізіліп жатыр. Бүгін ауданымыздың халқының мінекей 78 мыңға жуық туу жасындағы әйел азаматтар өмір сүруде. Сондықтан енді ондай жағдай былтырғы жылы
үш нәрестесі осындай болған. Биылғы жылмен жыл басында бір нәресте жаңағы ай ауру деп атын қойды. Ол Түрген ауылында болды. Оның кейін біздің есіктегі перинатальный орталықта о баланың денсаулығын бәрі ретке келтіріліп, бүгінгі таңда бізде бұрын ауданда екі балалар үйі бар болатын. Жас нәрестелердің бұл Есік қаласындағы Шелек ауылындағы бөбектер үйі. Бүгін таңда о баланы Шелектегі бөбектер үйіне өткізілді. Баланың денсаулығы жақсы, сондай ешқандай жаңа денсаулығына келетін қауіп қатер жоқ. Құқық қорғау саласының азаматтары бұның дүниеге келтірген, тастап кеткен анасын іздестіру үстінде бүгін. Жалпы енді жаңа өзіңіз айтып өттіңіз ғой, 38% туу жасындағы әйелдер деп, иә? 38 деген жоқ, мен 78 мыңға тарта дедім. 78 мыңға тарта, иә? Ондай әйелдермен жалпы қыз келіншектермен арнайы бір жұмыстар жүргізіле ме? Осы дәл осы тұрғыдан алғанда. Әрине, бұның бәрі неге тастанды балалар көбейіп кетті деп ойлайсыз? Өзіңіздің азаматтық пікіріңізді білгім келеді. Енді бұл негізінен бұл жас балаларымыздың, жас қыздарымыздың, жас жігіттеріміздің ден болып атқан мәселе. Қыз бала әрқашанда сенет, сезімге сенет. Ондай жастармен жұмыс жүргізіле ме? Әрине, біздің жастарымыздың арасында үлкен жұмыстар жүргізіліп атыр. Біздің аналар қауымдастығы бар. Оларда шама шарқына келгенше осы азаматтар үлкен жұмыстар атқаруда. Бірінші, бұл тал бесіктен бастап, ол сол қыздың өзін дүниеге келтірген анасына жауапты. Бірінші мен солай деп айтамын. Аналар, анадан, қыздан 40 үйден тыйым деген болған. Сондықтан біз негізінен осы балаларды біз сараптамадан өткізіп атырмыз. Бүгінгі күні мынау айтады ғой, тәртіпсіз қайдан шығады. Біздің ауданда былтырғы жылдың мәліметі бойынша 44 жаңа жас өспірім анандай құқық бұзушылыққа барған. Соны қарап отсақ, сараптамадан өткізіп, 6 бала мектеп оқушысының баласы. Әрине, 53 мың мектеп оқушысының ішінде 6 бала деген ол көптемес. Бірақ бар. Көріп отырсыздар ма? Сондықтан жаңа 3 тастанды, сонсама 78 мың ішінде үшеу деген ол әрине былайынан қарасақ, бірақ ол болмау керек. Оны болдырмау мақсатында біз жұмыстар жүргізуіміз керек. Значит, біздің жүргізіп атқан жұмысымыз әлі толыққанды емес деген біз тұжырымға келіп отырмыз. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен барген қоңырау қабылдайық. Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз, сауалыңызды қоя беріңіз. Сәлеметсіз бе? Қайырлы кеш. Мен Еңбекші Қазақ ауданына қарасты Көктөбе ауылының тұрғынымын. Аты жөнім Иманқұл Серік болады. Өзім қазіргі таңда Алматы қаласындағы Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогика университетінің филология және көп тілді білім беру институтының 4-ші курс студентімін, яғни биыл бұйырса бітіремін. Менің сізге қояр сұрағым осы, мен болашақ ағылшын тілі пәні мұғалімі ретінде ауылдық жердегі мектептерге орналасу үшін қандай мүмкіндіктерім бар? Қандай мүмкіндіктер қарастырылған? Рахмет. Өте жақсы сауал қойды. Біздің енді аудан осы 6 жыл болды. Біз тығыз қарым қатынаста Қазақ ұлттық аграрлық университетімен біз меморандумға қол қойғанбыз, қол жеткізгенбіз. Соның арқасында біз үлкен жұмыстар жүргізіп отырмыз. Айтып отырмыз ғой, біздің ауданымыздың ауыл шаруашылығы саласында көрсеткіш өте жоғары. Біздің 11 мыңнан астам шаруа қожалықтары тікелей жаңағы ғалымдармен жұмыс істеуде. Соның арқасында міне дүниежүзіндегі бар озық технологиялар мінекей осы ғалымдармен сол жерге мінекей жеткізіліп жатыр. Соның арқасында мынандай біз көрсеткішке жетіп отырмыз. Енді биылғы оқу жылынан бастап біз Қазақ ұлттық педагогикалық университетімен осындай меморандумға қол жеткіздік. Жаңа өзі жаңағы азаматтың өзі оқып атқан Балықбаев Тахир Османұлымен біз сентябр айында меморандумға қол. Бұл не деген сөз? Біз келешегімізді ойлап отырмыз. Жаңағы 53 мың баламыз бүгінгіні білім суымен, нәрімен сусындатып атқан біздің азама 5 мыңнан астам педагогтарымыздың бүгін біліктілігін арттыру мақсатында. Міне осы мақсатта ертең күні сол біздің 86 мектебіміздің түлектері өзінің қай оқу орнының, қай мамандықтың иесі болам десе,
соны иесі болуына біз мектеп қабырғасынан бастап соған білім беруіміз керек. Бақыттау керек. Бақыттауымыз керек. Міне осыған қол жеткізу мақсатында біз қазір осы үлкен ұлттық университетпен меморандумға қол жеткіздік. Біз өзіміздің жылда 2000-нан астам баламыз мектеп бітіреді. Былтырғы жылдың мәліметімен 854 баламыз біздің жоғарғы оқу орнының есігін ашты. Оның 353-і грант иеленді. Менің мақсатым негізінен былтыр 91 бала алтын медаль иеленді. 85 баламыз біздің үздік аттестат иеленді. Олардың бәрі ертең менің ауылыма қайтып келу керек. Мамандықтың иесін біз мектеп қабырғасында айтып атамыз, қай бағытта келешек қандай мамандық иелері үстемдік етеді ауданымызда. Қандай жұмыс орындары болады? Ал мектептің ағылшын пәнінің мұғалімі есік ашық. Есік қаласындағы ең мықты мектепке ертең оқу бітіріп келгенде дипломымен көтеріп, сол ауылдың азаматы, біздің Көктөбенің азаматы екен, сол қай қалаған ауданның қалаған мектебінің жаңағы мектебінде ағылшын пәнінің мұғалімі болатынына мен сенім білдіремін. Әлеуметтік жағдайына да мән бересіздер ме? Мән беріледі. Дипломмен ауылға бағдарламасы бар. Сол бағдарлама негізінде жаңағы тембойды бүгінгінің мына үш тілділікті мәселесін көтеріп отырмыз. Сондықтан ол жағында қарайтын боламыз. Үй мәселесі де қарастырылатын болады. Басқа да жаңағы әлеуметтік мәселелерін бәрі толыққанды пакетпен қаралатын болады. Өте жақсы. Жаңағы ауданға жетпеген мамандарды арнайы оқу орындарымен қос тараптық меморандум жасау деген бұл өте жақсы бастама екен. Ал бүгінгі таңда жалпы жұмыссыздық деңгейі қандай ауданда? Жұмыссыз адамдар көп пе? Әрине, біздің ауданымызда енді халық көп болғаннан кейін оның ішінде де бар, енді толыққанды біз бәрін бір мезетте қамту мүмкін емес. Былтырғы жылы бізде 2440 жұмыс орны ашылды. Жұмыс тауып беріңіздер деп жүгінген, жұмыс беруші орындарға жүгінген, 4763 адамға мінекей жұмыс тауып бердік біз былтырғы жылы. Сөйтіп жұмыссыздықтың деңгейін біз 4.4%-дан 4.3%-ға дейін төмендеттік. Аудан көлемінде көріп отырсыз ба? Әрине бұл жаман көрсеткіш деп біз айта алмаймыз. Енді қазір жаңағы айтып отырған қаншама жаңа жұмыс орындары ашылатын болады ауданымыздың өңірінде. Біз бүгінгі күні оларды жұмыс кәсіптің иесі қылдыруға, кәсіптің иесін иеленуге біз жұмыс жасап отырмыз. Міне жұмыспен қамту орталығы арқылы біз жаңа кәсіпкерлермен жаңадан жаңа завод фабрикалар салынып отыр. Ол жерде бұрын соңды болмаған жұмыс орындары ашылады. Ал сол кәсіптің иесі біздің ауданда бар ма жастарымыздың? Жоқ. Міне біз жастарымызды бүгінгі күні ауыл әкімдеріне беріліп отқан тапсырма, міне осы азаматтардың бәрін біз оқытуымыз керек деп отырмыз. Былтырғы жылы 997 азамат өз кәсібін басқа кәсіп иесі болуға оқытуға жіберді. Биыл 1.5-2000-ға жуық азаматқа біз сұраныс беріп отырмыз. Осындай қаржы бөліңіздер, осы азаматтарды жіберіп оқытып алайық деп. Көріп отырсыздар ма? Өте жақсы, өте керемет. Енді мынандай сұрақ. Жалпы еңбекші қазақ көп ұлтты аудан, иә? Көп ұлтты аудан. Мемлекеттік тіл мәселесі қандай деңгейде? Жалпы мысалы мамандарды қызметке аларда, жұмысқа аларда мемлекеттік тіл деген талап қойыла ма? Ол енді мемлекеттік қызмет заңы бар. Біз бәрі заң аясында шешіледі. Сондықтан мемлекет ауданда 54 ұлт пен ұлыс сүттей үйіп осы жаңағы жеткен жетістіктердің бәріне бірігіп жетіп отыр. Бүгінгі жаңа 300 мыңнан астам халықтың 53% қазақ ұлтының өкілі. Қалған 53 ұлттың өкілі тұрып отыр. Бүгінгі мемлекеттік қызметте жүрген азаматтар 100% мемлекеттік тілді біледі. Ол міндетті түрде арнайы сараптамадан өтіп барып қабылданады. Жақсы. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қоңырау қабылдайық. Сәлеметсіз бе? Кеш жарық. Сауалыңызды қоя беріңіз. Алло. Тыңдап отырмыз. Сәлеметсіздер ме? Сауалыңызды қоя беріңіз. Алло. Сәлеметсіз бе? Сауалыңызды қоя беріңіз. Тыңдап отырмыз сізді. Ақын мырза. Иә.
Мен сізге сұрақ қояйын деп едім. Мен көп балалы ана. Мен көп балалы ана. Бөлек ауылынан хабарласып едім Еңбекші Қазақ ауданына. Теледидардың даусын басып қоясыз ба? Мүгедек балам бар еді. Үйде отыр, почтальон болып жұмыс істейтін едім. Иә, қазір. Мектеп, негізі мамандығым мектеп, бастауыш мектеп мұғалімі. Сол мектепке жұмысқа кіруге орналасам деп кешегіде сіз айтып едіңіз ғой, алдыңызда жиналыста болып едім. Сауалыңызды қойсаңыз тездетіп, тыңдап отырмыз сізді. Мектепке орналасам дейді ғой. Енді өткенде бастауыш сынып мұғалім болатын болса, сол бөлек ауылында біздің Максим Горький артындағы мектеп бар бүгінгі күні. Сол бөлек ауылында, бөлек ауылындағы Максим Горький артындағы мектепке орналастыруға болады. Енді ол қазір барғаннан кейін ертең келе алатын болатын болса маған, тікелей осы сауалмен мен жаңағы қай уақытта қабылдайсыз? Ертең сағат 9-дан қабылдай беремін мен. 9-дан келіп қабылдайсыз? Келетін болатын болса, оның ешқандай проблемасы жоқ. Біз жұмыс орнын тауып береміз бүгінгі күні. Почтальон емес, ол бізге мұғалім тапшы бүгінгі таңда. Бастауыш сынып мұғалімі, иә? Жаңа сіз өзіңіз айтып өттіңіз ғой, бастауыш сынып оқушылары күннен күнге, жылдан жылға көбейіп бара жатыр деп, иә? Бастауыш сынып мұғалім болатын болса, сол ауылда қазір ашылып жатқан балабақша бар. Ол почтальон болмайды, ол педагог па, ол мұғалім. Сондықтан ол жаңағы білім ордасында қызмет ету керек, менің ойымша. Міндетті түрде ертең таңғы сағат 9-дан Бинәлі ағамыздың қабылдауына жазылсаңыз болады, келсеңіз болады, иә? Жазылмай. Болмаса, уақыты жаңағы балалардың, әрине мүгедек баласы бар екен, шығамайтын болатын болса, сол бөлек ауылдық округінің әкімінің кабинетіне барса, сол жерде маған хабарласады 9-дан. Тікелей хабарласуына болады. Мәселе сол жерде отырмақ шешуге болады. Телефонмен ақ шешуге болады. Телефонмен ақ шешуге болады. Өте жақсы, керемет. Енді 2019 жыл, елбасы 2019 жылды жастар жылы деп белгіледі. Енді ауданда жастар көп. Оларға қандай бағыт-бағдар бар, биылғы жылы қандай жоспар бар? Енді әрине біздің болашағымыздың бәрі жастар ғой. Біздің келешегімізде жастар. Міне бесіктен шіретіп дүниеге келгеннен бастап ол біздің келешегіміз деп ойлау керек. Оның әр қайсын біз қазір бүгін аялап, әр қайсына тәрбие беріп, білімдерімен сусындандырып, ертең осы Қазақстанның белгілі азаматы болуының бәрін бірдей. Біз үшін барлығына жағдай жасап жатырмыз. Енді негізінен айтып жатырмыз ғой, біздің жастарымыз өте жоғары бүгін білікті бәсекеге қабілетті бүгін күні. Мынау үлкен мемлекеттің саясатын іс жүзіне асырушы осы біздің жастарымыз. Еңбекші Қазақ ауданының жастарымен мен әрқашанда мақтанамын. Неге десеңіздер, бүгінгі күні біздің жастарымыз осы рейтингтік көрсеткішпен Алматы облысында міне үштіктен төмендеген жоқ бүгінгі күні. Сондықтан біз осы биылғы жастар жылында үлкен бағдарламаларды біз жасадық бүгінгі таңда. Сондықтан мынау қаншама мына спорт саласы болатын болсын, мәдениет саласы болатын болсын, ол жерде де біздің жастарымыздың үлесі өте жоғары. Сондықтан біз жастар орталығын өткенде облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес біз бүгін жерін бәрін наприт еттік, бүгінгі күні жастар орталығын ашамыз деп отырмыз. Міне жастар осы еңбекпен айлансын деп әр ауылда жаңағыдай өткенде осы бір үрдісті айтылды, бір облыстан осындай үлкен бір бастама неғылып жатқан осы. Бір 10 гектар жер деді ма, міне өзіміз айланыста осының өнімін өзіміз шығарып, өзіміз ары қарай. Міне әрбір округтен осындай жерді қарастыруға мен тапсырма беріп отырмын. Жастарға арналған. Әрине жастар, өйткені біздің бір ауылдың, ауданның бір шеті мен екінші шетіне 200 шақырым. Ана ауыл, ана жақта, ана шеттегі ауылдың азаматтары мына жерге келе алмайды ғой, оның бәрі босқа жүрген азаматтар емес. Олар жұмыс жасау керек. Сондықтан олардың спортпен айналысуға, мәдениетпен, өнермен айналысуға барлық қолайлы жағдай жасауға бүгін жоспарлар жасадық. Әрине біз заман ағымынан төмендеп қалмауымыз керек. Біздің өте ақылды
жаңағы өте білімді жастарымыздың бәрі бүгін жоғарғы оқу орындарына түсіп сояқты оқып жатыр. Олардан ешқандай кемдігі жоқ жастарымыз бүгін ауылда ауыл шаруашылығымен басқа да салаларда қызметке қалып жұмыс жасап жатыр. Әртүрлі мына отбасының жағдайларға байланысты. Олар мінекей жаңағы қарым-қатынаста болу керек бүгін. Сондықтан мына жаңағы айтып отқан екі ұлттық университеттің жастар орталықтарымен бірге біз ол жастарымыз да бүгін меморандумға не қылды? Қол қойды. Олар да келісіп жатыр. Олар ана бүткіл қаладағы жастарымын, мына балалардың жастардың мінекей ой өрісін ары қарай дамыту, бүгінгі өмірге деген құлшыныс, өмірге деген үлкен жаңағы мінекей мемлекеттік бағдарлама іс жүзіне асыруда саясатында қандай бағытта жүру керек, қандай жолда жұмыс істеу керек. Міне, жастар үлкені, біз жастарға барып ақыл айта алмайсың қазір бүгінгі күні. Олардың сұранысы, олардың өмірге деген көзқарасы басқаша. Сондықтан ел ертеңі бүгінгі жастар дейді ғой. Сондықтан оларға бар мүмкіндікті жасау аға буынның негізгі парызы деп алайық. Бізге енді хабарласқан көрермен бар екен, қоңырау қабылдайық. Бұл соңғы көрермен болады, уақытымыз да таяп қалды. Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирге хабарласып отырсыз. Сауалыңызды қоя беріңіз. Теледидардың дауысын басып қойсаңыз. Алло, сәлеметсіз ба? Жаңа дипломмен ауылға деген сұрақ жөнінде ашып айтпадыңыздар. Дипломмен ауылға деген қанша жасқа дейін беріледі және қандай көлемде ақша беріледі? Соны қойым келген. Мен енді бұл көп оның жаңағы мәселесі. Сондықтан үлкені қандай мамандықтың иесі болу керек оны. Барлық мамандыққа бірдей емес. Сондықтан осы сұрақ қойып отқан азаматты мысалы ертең маған келуін өтінемін. Кім екен, қандай екен, қандай мамандықтың иесі болайын деп отыр екен, жасы неше екен, оның бәрі қаралады, критерийлері бар. Сондықтан бәріне соған сиятын болатын болса, ол азамат осы бағдарлама аясында жаңағы бәрін осы бағдарлама аясында жұмысқа тұра алады. Мен толықтыра өтейін. Жалпы дипломмен ауылға деген бағдарлама бұл мемлекеттік бағдарлама. Сондықтан интернетті ашып, Google-ға жазсаңыз, оның барлық жаңағы ережесі сол жерде тұрады. Ал енді ауданға келгеннен кейін ауданға қандай мамандық керек, оны және оларға қандай әлеуметтік жағдай көрсетіледі, ол енді әрине аудан әкімдігімен келіп, мәселен, білулеріңізге болады. Бинәлі әді қапасулы, біздің студиямызға келіп, тікелей эфирде сауалдарға жауап бергеніңізге көптен көп рахмет айтамын. Бастаған істеріңізге, жасап жатқан істеріңізге табыс тілеймін, жеміс тілеймін. Әрдайым еңбектеріңіз табысты болсын, ел жұрт аман болсын. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы дүйсенбіге дейін қоштасам, аман болыңыздар.